қаласында қару дайындаумен және сатумен айналысқан қылмыстық топқа қатысты сот процесі өтті жергілікті аудандық сотының шешімімен айыпталушылар төрт жарым жылға бас бостандығынан айырылды бұл туралы ұлттық қауіпсіздік комитетінің баспасөз қызметі хабарлады құзырлы орган жаңаөзенде қару жарақ дайындайтын жасырын цехты жою бойынша наурыз айында арнайы операция жүргізген болатын қылмыстық топ техникалық жөндеу орталығында тапсырыспен атылмайтын қаруды жауынгерлік қаруға айналдырған оған қоса көлеңкелі бизнестерді қарқынды қарқынды жүрген топтың әлеуметтік желілерде кең таралған клиенттік базасы болған ұлттық қауіпсіздік комитеті уақытылы қабылдаған шараларының нәтижесінде олардың қылмыстық әрекеттерінің жолы кесілді операция барысында төрт жауынгерлік калашников автоматы өздігінен оқталатын бір симонов карабині және 48 оқ дәрі тәркіленді